Алматыда қала күніне орай 265 отбасы баспаналы болды. Үй кезегіне тұрғандарға коммуналды тұрғын үй қорынан пәтер ұсынылып отыр. Баспана шаһардың Түрксіб және Алатау аудандарында нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған. Жаңа үйлерден беріледі. Пәтер кілтін алған 265 адамның ішінде 29 жетім бала, 120 көп балалы отбасы мен мүгедектер толық емес отбасы мүшелері бар. Алматыда жыл басынан бері 1000-нан астам жанұя баспаналы болды. Жыл соңына дейін 3500-ға жуық отбасы пәтерлі болады деп жоспарлануда. Қазір шаһарда 26 000-нан астам адам үй кезегінде тұр. Өте қуаныштымын. 11 жыл күткен кілтім. Аллаға шүкір, бүгін өз үйімізге барып қонысымызды тойлаймыз. Қалалық мейрам құтты болсын. Қаламыз, Алматымыз әрқашанда жарқырап гүлдей берсін.